Қандай болған? Көріп тұрасыздар ма, жиі сөйлесіп тұрасыздар ма? Ақбаян екеуінің жоқ, бізбен сөйлеспейді. Ақбаян ауырып нетіп жүргенде тек бір күні соқтым, жақсы деді, болды. Сосын біздер мана сұраймыз ғой, Ақбаян ауырып жүргенде, мана көмек керек емес па, нетпейміз ба дегенде, онда жоқ, көмек керек емес, өзім емдетемін деп сөйтіп айтады. Тәтелерді айтып жүр, қайтпастан бұрын. Көмек керек болып сұрасам, керек емес деп айтады деп. Енді әлеуметтік желіге түрлі ақпараттар тарап жатыр ғой, ән айтқанда да ұрып соққан, үйден шығармаған. Оны білмеймін. Оны естіген жоқпын. Енді өлең айтқан білем, өзім екеуміз бірге барып жаздырдық. Күйеу балалары қандай болған? Бұрын соңды бұл үйге келдіңіздер ме? Иә, мама. Мысалы, жақында келдіңіздер ме? Жақында келді. Бүгін таңертеңге келді, мама директор. Бүгін таңертең. Мана мектептің директорысыз ба? Қазір бөлек сізден сұхбат жазып аламыз, иә? Иә. Әзірше мына үйге кіріп шығайық, содан кейін сіздерден сұхбат. Нұржан Балтабайқызы, сосын класс жетекшісі бар, әлеуметтік педагог. Жанша сөз. Үшінші сыныпта оқиды, үлкені. Сосын екінші сыныпта оқиды. Ер бала Сулейманов. Олар сабақта ма қазір? Сабаққа келді ме? Қазір енді екінші сынып таңертең кезеңде қазір сабаққа келіп отыр бала. Енді үшінші сынып қайта келді. Екінші сынып. Апа, мына жағдайды естіп жатсыз ғой, балаңыз қазір күдікті ретінде болып тұр. Өйтіп тәрбиелеген жоқпын, балам тәртіпті жаңа ондай жолға барды деп ойламаймын, қалай сақтасын. Сенбейсіз ба? Мүмкін емес, ол мүмкін емес. Сенбеймін, мүмкін емес. Ол әкесі қатты, әкесінен қорқады негізі. Мүмкін емес. Бірақ Наурызбен жақсы сөйлеседі. Оны мойындаймын. Айтып құда бала ғой соғып отқан. Не амандық па, аман, иә. Онда жүр екен, ауылға еп барды деп айтады, Ақбаян айтып жатады. Наурыз келіпті ғой деп. Ондай амандыққа қимаймын, балам тәрбиелеген жоқ. Наурызбен жақсы сөйлеседі деген қалай ол? Жақсы енді былай. Үнемі қарым-қатынаста бола ма? Қатынаста болады, жақсы. Ауылдан келіп жатыр дейді, Наурыз келіпті ғой дейді. Сосын сондай естіп қалам ғой енді. Мен аман бекен ауыл деймін. Мына хабарды естігеннен кейін сіз СМС жаздыңыз ба балаңызға? Телефон соқтыңыз ба? Соқтым. Мен кеше полиция естіді, айттым. Түзу жүрсіңіз, жақсы жүрсіңіз, не жағдай болып жатыр? Мені мазалап жатыр полициялар. Не болып жатыр, балам дұрыстап жүрсін. Ешкім ала жібін аттама, жақсы болды. Мен саған ештеңе неткен жоқ, балдарың аман есен. Алды ма телефоныңыз? Соны алдым, бірақ ол оқымапты. Мен жаздым, аудиомен жаздым. Соңғы рет қашан кіріпті WhatsApp-қа балаңыз? 11 деймін. Сол соңғы рет 11 кірген балаңыз. 15 тұр. Сол сіз жазғаныңызда 11 күні ма? Жоқ, одан кейін жаздым, 11-нен кейін. Енді мына балаларыңыз баланы кім қарайды деп ештеңе айтқан жоқсыз ба? Сізге ауыр емес па 5 баланы қарау? Ауыр емес. Өзім міндетім ам, тек мен бір қателігім доверен салмай соны мүмкініп тұрмын. Әке-шесін апарып нотариуске алуым керек қой. Маған қиын емес, өзім немерелерім ғой. Әкесі, апа, жолдасыңыз қайда? Астанада емделіп жатыр аяғынан. Бізде сахардан аяғынан операция болып, күшейіп кетті өткенде. Аяғы ісіп. Сосын Астана алып кетті қызым Айдана. Ауруханада жатыр ма ол кісі? Клиникада жатыр, платный клиникада. 4 бала тәрбиеледім, 2 ұл, 2 қыз. Сұлтан нешіншісі? Ең кенжем. Кенжесі. Жасы нешеде еді? Енді 30-ға толады. Енді бұрын соңды ол сізген бұрын соңды енді бір андай балаңыздың тентекті ондай жуас бала ол, ондай бармайды. Жұмыста ма еді Сұлтан апа? Негізі охран болып жасады армияда. Қайда? Охран болып, қазір жасамайды, жаңа не жасайды. Грузчик сондай болып жасап келеді. Намаз оқи ма? Жоқ, бұрын бастапқыда оқыды дейді, мен көрген жоқпын. Үйге келіп оқымайды ол. Келін оқиды, иә? Келін оқыды, дұрыс айтасыз. Келін әлі де оқып жүрді ма? Оқыды, тәуір кеше құламаған дейін оқыды, құлаған. Бес баламды алып бардым.
Құдаларыңызды естідіңіз ғой. істедім ғой енді ауыр жағдай құдай басқа бермесін, бірақ қимаймын ғой мен енді дәмдес болдық талай. Ешкім бармады ма сіздердің тарапыңыздан? Жолдасым бар ғой театр оқиды, алла бұйырса. Пока жалобым жоқ, жақсы еш жылы. Балаларды өзім қараймын деп Өзім отырсыз. қараймын, алам, аманатқа алып қалдым. Себебі анау келім ауырып кетпесін, балаларға енді қолым жұмсағасын қортын бір қате болып кетер деп. Сосын айтып еңбек келе ғой айналайын деп, тағы бір еңбек. Мама, мына бір тұл тұр екен деді. Жаңа абыройына жүгіріп туалетке кетіп қалыппын, мен ондай фактілерді айтайын. дәлелдейін. Қатты ауырып қалыпты ма? Қатты көтеріліп кете ма? Көтеріліп кетті, арасында нерві ұсап. Сосын саған емдетіп келе ғой дедім, басқа арам ойым болған жоқ. Ол соңғы бір жылдың ішінде пайда болған ауру, иә? Күні кеше деймін, жақында. Күні кеше ғой енді. Оған дейін ол көтеріліп ауырған жоқ. Осыған дейін ол әке шешесі келген жоқ. Мына үйге келіп, мә қызым аман отырсын ба жанымайды. Бір шешесі келген жоқ. Әкесі келген жоқ осы үйге. 2 жыл ұстадым ана үйде. Бір келген жоқ әке шешесі. Келуге болады ғой, ана ғой мысалы, ана. Қызыма ренжіп қалдым дейді. Ренжіп кім ренжімейді? Бәріміз де ренжиміз қызымызға. Бірақ адам ана болған кешірім болу керек қой енді. Кешірмей ме анасы болғасын. Кешіріп келіп, мә құдағай сізге қиын болды ау. 5 бала, мына ауру қызым таяғы отырсын. Сізге мен ала тұрайын, үйімде условия бар. Үйінде бар ғой условия. Ваннасы бар, туалет бар. Сізге қиын болды, мен алып кете қояйын, 1-2 ай мен қарайын деп айтуға болады ғой. Қазақшылық болмай ма? Бір келіп есікті бір соққан жоқ. Құдам да, құдағайым да. Мен соған ренжістім. Оя Сұлтан-ай, қандай қатты адамдар бір келсе екен, Наурыз келіп ағасы, мен қарындас не істеп жатыр деп басын сұлға болады ғой, адам басы пендеміз ғой бәріміз. Кім бұл алдында кім күтіп тұрғанын білмеймін мен мысалы. Мен соған ренжідім. Балам айттым, оя бір келмейтін кешегі 40 градус ыстықта. Қандай мен кәдімгі жанымды қоя алмадым. 5 бала, ана қандай шақалақ. Бірақ бәрі үй екені көрініп тұра берсін. Мына Венера Берікқызы, сіз енді мына жолды айтыңызшы әкімдіктегілерге, иә? Мынау көктайғақ, мынау масқара ғой, мынау балалар қалай келіп жүр? Ағайындары келіп отыр ақырында. Ағайындар келіп жатыр. Мына кісілер ағайындар ма? Ағайындар ма? Ағайындарымыз дейді, атыраудан келіп жүрміз. Жазып алмадық па? Соны айтамын. Тұрғындар үшін. Шығып бара жатқанын түсіреміз ғой. Официально береді ғой сіздерге. Видеомен бермеді ғой. Видеомен бермейді. Біздер телеканалымыз ғой. Біздерде сіз кім боласыз? Біздерде видеомен бермейді. Мен сізге ешқандай ақпарат бере алмаймын. Басының жаңа ұл қызы да табылды септиктен деп жазып жатыр ғой біреулер. Ол жаңа полицияның ресми ақпаратымен бөліссем де жоқ, біз туыстарынан естідік деп жазып жатыр екен. Мен полициямен сөйлесіп отырмын, енді полиция маған солай ақпарат бол жалған деп айтып отыр. Енді полицияның ресми ақпараты сол. Ол септиктен табылғаны жалған деп отыр. Сәл күтейік, мүмкін тағы да ресми ақпарат шығып қалар. Сондай-ақ құзырлы органдар сол жаңа Жангелді ауылындағы үйдің құдығын, септигін барлығында қарадық дейді. Көп адамдар бөлісіп жатыр ғой, құдығы қаралды ма, кәріз жүйесі қаралды ма екен, тексерілді ма деп. Полицияның ресми ақпараты бойынша оның барлығын қарадық, тексердік дейді. Ең қиын бауырдан айырылған қиын екен. Аға, қайда жүрсің бе? Ауылға қайтшы. Қандай қиыншылық болса да құтқарамыз ғой. Бауырларым қайда жүрсіңдер? Аман есен оралыңдар. Бір отбасы жоғалып деген ең қиын нәрсе сол. Отбасың шаңырағың шайқалмасыншы, аға. Наурыз туралы айтасыз ба, қандай жігіт? Мына құдаларыңызбен барғанда